Облысымызда сенбілік айлығы басталды. Бұйылғы маусымдағы алғашқы тазалық және абаттандыру жұмысына облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған барлық мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен қала тұрғындары белсене қатысты. Бұл күні 12 000 гектардан аса жер қоқыс пен қалдықтан тазартылып, мыңға жуық жас көшет отырғызылды. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жергілікті атқамінерлердің бәрі кетпендерін алып жалпы халықтық сенбілікке шықты. Қала халқын тазалыққа өз бастап келген аймақ басшысы Ерлан Қошанов пен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жең саябағындағы ағаш отырғызу жұмыстарына белсене қатысты. Несмотря на погодные условия. Бүгін міне ауа райының қолайсыздығына қарамастан қала халқы түгелдей сенбілікке шығып отыр. Бұл әрине бізді қуантады. Қаланың тазалығына үлес қосу ол әрбір азаматтың міндеті деп ойлаймын. Жаңбырдың болуына байланысты ақтау сырлау жұмыстарын келесі аптаға шегеріп отырмыз. Бүгінше ағаш отырғызамыз. Күзден бері жиналып қалған қоқыстарды тазарту жұмыстарына қала бойынша 67 арнайы техника жұмылдырылып 12 мыңнан аса гектар жер тазартылды. Бұл күні Жеңіс саябағына 100-ге жуық орталық мешіт маңына 500-ден аса жастал отырғызылды. Сондай-ақ 13 заңсыз пайда болған қоқыс тастау орындар жойылды. Менің сүйікті қаламда менеккен талдар өсіп жатыр деген ұран ұстанған жергілікті белсенді жастар өкілдері де топырақ қазып көшет отырғызуға мақтап кірісіпті. Қоқыс шара енді өте ауқымды десе де болады. Бұл мен бірінші рет емес. Күздігіні оның алдыңғы жылдары біз жиі осы талды тұрсып тұрамыз. Өзі жақсы қанат сөз бар. Бір тал кессе 10 тал ек дейді. Ертең қуанышты жайт қой бұл. Бала шағамыз өсіп жатса, осы бала шағымызбен бірге 15 жылдан кейін, 20 жылдан кейін келіп фотоға түссе де қайда жатыр. Осы қаланы көгалдандыруға, қаланы тазартуға бәріміз бірге атсалысудамыз. Тазалық маусымының алғашқы күнінде шаһарымыздағы 4 мыңға жуық мекемелерден 50 мыңнан аса адам тазарту жұмыстарын жүргізді. Айта кетейік, облыс бойынша маусымдық сенбілік алдағы 2 ай бойы жалғасатын болады. Сол себепті де аймағымыздың тұрғындарын абаттандыру мен тазарту жұмыстарына жұмыла қатысуын сұраймыз. Жанайдар Макен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.